Ал достар, 5 желтоқсанға тағы бір бейне шығарып жібереміз ба? Енді бұлай ғой, арқамандық неден бастайды өзінің тірлігін дегендей. Арқамандық әуелі өзіңнің арқаман екеніңді сезінуден басталады. Арқаман деген сөз өзінің ішкі түйсік дүниесіне өзін тапсырып, сол түйсікпен шешім шығара білетін адам. Мысалы, кейде болады, ақылың айтып тұрады, бір адамның жақсы жақтары көп, мінезде бәрі тамаша, бірақ ішкі түйсікке ол адам жақпай тұрады. Сосын енді ақылға жеңдіріп, қой ақылға жеңдірейін дейсің да, ішкі түйсікті бұлай ысырып қойып, әрі қарай әрекет жасайым дейсің. Содан күндердің бір күнінде жаңағы адамның жаманшылығын көрген кезде баяғы түйсігің алдамағанын түсінесің. Бұл түйсік деген дүние адамның қанындағы ата-баба әруағымен байланыстырып жатқан бір дүние. Бұны арқа дейміз. Адам мимен ойланады, арқамен сезінеді. Көп жағдайда біз мимен ойланып, мидың шешімін дұрыс деп қабылдап жатамыз. Алайда арқамызға сездірген дүние бар, ол дүние өте терең дүние. Міне, арқасы сезген адам, бұл былайша айтқанда Құдаймен, әруақ Құдаймен тікелей сөйлеседі. Құдай деген бір аспандағы жаңа көк тәңірі, Алла тағала, Кришна, Будда, Иса пайғамбар деген сөз емес. Бұл әр адамның қанымен келе жатқан өзіндік Құдайы бар, өзіндік энергетикасы бар, өзіндік генетикасы бар, өзіндік ізі бар. Міне, әр адам өзіндік ізбен жүруі керек. Мысалы үшін, менің бала шағам, былай деп айтайықшы, мысалы, менің қатыным бар, және мен өзімнің қатыныма төсекке жатып, еркектік міндетімді атқару үшін бөтен еркекке барып жалынатын болсам, ойбай бәленшеке, мен қатыным жаңағы қалап атыр еді, қозып атыр еді, соны барып түнімен қандырып бересің ба деп айтатын болсам, ол менің еркектік намысыма масқара. Егер мен бала шағамды тәрбиелей алмай, біреулерге беріп, ойбай мына балам тәрбиеленбей жатыр, осын тәрбиелеп бересің ба дейтін болсам, ол да дұрыс емес. Өйткені мен дені сау, аяқ қолы бүтін еркек бола тұра, өзім бала шағама тәрбие бермесем, ол менің аталық намысыма сын болады. Дәл сол секілді, мынау айнала табиғатпен, қоршаған ортамен, әруақ Құдаймен тіл табысу, одан ақпарат алу, тура жолмен жүру деген мағынада да, сол мәселеде де өз ішімізден шығу керек. Уағыз айтатын адамымыз өзіміздің әулетімізден шығу керек. Өсиет айтатын, нақыл айтатын, мақал мәтел айтатын, өнеге көрсететін адамның барлығы да өзіміздің әулеттен, өзіміздің жақындардан шығу керек. Ал енді біреуге барып, ойбай молдеке, ойбай уағызшы, маған ананы түсіндіріп берші, мынаны түсіндіріп берші дегенің, ол да жаңағы қатынымды қандырамай жатырмын, кеп түнде қатынымды бірдеңе қылып кетші дегеннің бір кері болып саналады, арқамандар үшін. Ал енді жаңағы қой сойса да біреуге сойғызып, жаңағыдай не еді, үшкіртетін болса да біреуге үшкіртіп, сосын сондайдың бәрінде біреуге жүгере беретін адамдар болса, енді біз оларға ештеңе айта алмаймыз. Енді бес саусақ бірдей емес, білесіздер, жұрттың бәріне арқаман бол деп айта алмайсың. Арқамандық әуелі өзіңнің бойыңдағы әруақ Құдайдың саған сыйлаған, берген, ол берген, сыйлаған деген сөзде бұл жерде анау жаңағыдай бір аспандағы Құдай, болмаса бір Алла тағала, болмаса жаңағы нелер еді, басқаша бір Зевс Құдайы деген сөз емес. Ол сенің қаның, өз қаның өзіңе беріп тұр деп есепте болды. Ал егер сол қаның бұзылса, мына сезім мүшелерің бұзылатын болса, онда мына әлем дүниенің бәрі басқаша болып кетеді, есіңнен адасып өлесің. Былайша айтқанда, дүние жүзінде нормальный деген адам болмайды. Нормальный деген адамдардың өзінің ауытқуы болады да. Мысалы үшін біз ішіп алғанды көрсек, ішіп алған адамдарды көрсек айтамыз, мынау ауып жүр, мынау қызып қалған ішіп алған дейміз да. Ал белгілі бір өркениеттегі өте жоғары дәрежеде дамыған бір тіршілік иелері, болмаса бір энергетикалық формалар үшін біздің мына өміріміз, жүріп тұрғанымыз бұл өте қарабайыр, өте тұрпайы, өте надандық, былайша қарағанда. Алайда олардың көзімен емес, біз өз-өзімізге, өз көзімізбен қарасақ, біз нормальныймыз да. Сол сияқты жындыханадағы жындылар да өздерін нормальный деп санайды. Тек нормальный адам ғана біледі да, ода кішкене ауытқу бар екенін.
Ал мен нормальныймын, мен жынды емеспін деп көкірегін тоқпақтағандардан бірдеңе шығады. Және ол нәрсе жақсы емес. Сонымен жаңағы Құдайға деген қарым-қатынас бұл былай ғой, әруақ Құдай сенің ата-бабаңнан, тылсымнан келе жатқан ол жасырын құпия. Ата-бабаңның әруағымен сенің араңның арасындағы ол өте нәзік дүние. Және сол нәзік дүниеге арасына түсіп, Құдаймен сөйлескен бұлай болады, ана дүниеде бұлай болады деп көрмеген жаңағы өтірікті шындық Құдай ұрғандай қылып айту, бұл нағыз барып тұрған мен алаяқтық деп білем. Алайда соны жеп, соның несіне тойып алып, семіріп жүргендерде баршылық. Енді не дейміз, енді әркімнің өз жолы бар, өз жолымен жүре берсін, оларда шатағымыз жоқ. Жалпы біз арқамандар ретінде Құдайымызбен байланыстыратын арадағы барлық делдалдардың бәрін алып тастаймыз. Мен өзім алып тастағам, енді сіздер не дейсіздер, оны өздеріңіз ақырындап көре жатарсыздар. Сонда Құдайдың анау пайғамбары, анау пәлені түгені деп, менде пайғамбарларым бар. Мысалы, мен 7 атам, Шадырман, Жүніс, Медеу, Кемпірбек, Байгелді, Қасаболат деген аталарым, осылар менің пайғамбарларым. Өйткені олар әруақ Құдай әлемінен менің мынау дүниеге келуіме себепкер болды. Және де сол кісілердің қалдырған, тәрбиелеген ұлдары, менің әкем, мысалы Ералы, сол кісілердің жолын жалғастырушы адам. Енді мен тәрбие керек болса да, Құдаймен байланысу керек болса да, ғибадат керек болса да, ана дүниемен байланыс керек болса да, мен өзімнің әкем арқылы, аталарым, бабаларым арқылы сол жолмен ғана шығам. Ал енді біреудің атасының, бабасының атын айтып, соларды ұлықтап, соларды мадақтап, солар арқылы шығам деу, ол арқамандық тұрғысынан алғанда бейшаралық. Жаңағы өз қатынымды өзім қандырамай жатырмын, төсекке кеп мен қатыным қасына жатып кетші деген сияқты әңгімеді ол. Мысалы, қазір біреудің ата-бабаларын мадақтап, ұлықтап, таңертеңнен кешке дейін салауат айтып жүргендер бар жаңағыдай. Салауат айтам бәленшенің атасына, салауат айтам түгеншенің атасына. Сонда өзіңнің аталарың айтады да, ай сорлай, сен осы біздің атымызды ұлықтап, бізді мадақтап, біздің әруағымызды асырама десем, біздің қуатымызды асырама десем, сен бүкіл бойыңдағы қуаттың бәрін бөтеннің атасына беріп жатсың, ай сорлай, ай тұқымыңмен тұздай құртармын деп отырады да. Бұл арқамандықтың көзқарасымен. Ал енді жаңағы әртүрлі уағыздарға тойып алған адамдар бұған көне қоймайды. Көнбесе одан ары сол бұрынғы өзінің ақпараттық жаңағы жан-жаққа таратып жүрген информациясын, ақпаратын, энергиясын тарата берсін. Өзіне тура келсе, уақыт сағаты келгенде көре береді ғой. Атамыз айтып кеткен, көресіңді көрмей, көрге кірмейсің деп. Сол сияқты бәрімізде көресімізді көрмей, көрге кірмейміз. Міне арқамандық бойынша ең бірінші нәрсе әруақ Құдаймен араңдағы байланысыңды реттеп алу, және өзіңнің ата-баба әруағымен байланысқа тікелей шығып алу. Міне бірінші кезектегі жұмыс осы. Өзіңнің құлағыңа іліп берген кеспе көжелерді, анау лапшаларды, итальяндық спагеттилерді аман есен алып, мынау әртүрлі религиялардағы емізетін уағызшылар болады. Адамдарды бала құсап емізіп, әбден сол сүтіне үйретіп, сосын ана сүтті ембесе бала деген білесіңдер ғой, жылап, сықтап өте ауыр ғой, емізіктен, мәмеден шығу. Сол сияқты өзіңді өзің мәмеден шығарасың ғой. Соған шаман келсе, арқамандық туралы ойлануыңа болады. Енді оған шаман келмесе, онда аман есен жүре берсейші әйтеуір бар болып. Амандық болсын бауырлар, барлығыңызға да сәттілік.